Ауыр атлетикадан жекелеген жаттығушылар бойынша ерлер мен әйелдер арасында Қазақстан Республикасының жеке және командалық чемпионатының бүгін 12 март 2 күні жарыс онлайн режимінде 67 килограмм салмақ бойынша 20 қатысушылар. Оның ішінде бір спортқа еңбегі сіңген бір халықаралық дәрежедегі 5 спорт шебері бар. Қатысушылардың жасы 21 мен 23 аралығында. Жалғыз ғана 15 жасар атлет бар. О спорт шеберіне үміткер Нұр Сұлтан қаласының спортшысы Емберді Едіге. Жұқи көтеруді медіге бірінші және екінші кезекте 114 килограмм салмақты көтер алмады. Бірақ үшінші кезекте мінез танытып, бұл салмақты бағындырды. Сөйтіп жарысты ары қарай жалғастыруға мүмкіндік алды. Серпе көтеру де едіге бірінші кезекте 145 килограммды бағындыра алмады. Екінші кезекте 145 килограмм салмаққа тоқтамай, 149 килограммға тапсырыс беріп, оны ойдағыдай көтерді де, қос сайыс бойынша серпе көтерудің екінші кезеңінен кейін 5-ші орынға шықты. Үшінші жүлделі орыннан көріну үшін оған үшінші кезекте 156 килограмм көтеру керек болды. Ұстазы Айбек екеуі ақылдасып, соған бас тікті. Бірақ салмақ көнбеді. Сөйтіп, қой сайыстың нәтижесі бойынша үлкендер арасында едіге 5-ші орынға табан тіреді. Алдыға екі ұлттық құраманың спортшылары мен екі спорт шеберін жіберіп, жас балғын спортшы едігенің болашағы өте зор.